Нұр-Сұлтанда наурыздың бірінен бастап коронавирусқа қарсы екпені мұғалімдер, тәртіп сақшылары мен балабақша тәрбиешілері қабылдай бастады. Нұр-Сұлтан қаласының денсаулық сақтау басқармасының мәліметі бойынша, осы топтағы вакциналаудан өтетіндердің жалпы саны 15 мыңға жетеді. Қалада осы санаттағы адамдарға екпе салу үшін 36 алғашқы медициналық санитарлық көмек ұйымдарында вакциналау пункттері ұйымдастырылды. Бұған ведомстволық ұйымдар да қатысады. Айта кету керек, 1 ақпаннан бастап қазірдің өзінде елордада 2126 адам коронавирустық инфекцияға қарсы екпе алды. Өткен демалыс күндері тағы 7 мыңнан астам доза вакцина жеткізілді.